Бірақ өкінішке орай сол айтылып жүргеннің бәрінде арамызда сатқындар бар. Айтқан сөзге, уәжге тоқтамай, жылдың өткен жылдан бері қаншама осы әңгімені тыңдап отырып, артымыздан пышақ тыққанмен бірдей. Профилактикалық шаралар, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Өзімізде қанша аппараттық жиналса да, бірақ енді көбі деген оның бәрін түсініп жатыр, бірақ араларымызда сол превентивті профилактиканың түрін түсінбей жатқан әріптестер бар. Сол әріптестердің біреуіне бүгін сұрақтар болады біздің тергеу басқармасында. Сол себепті сіз рұқсат берсеңіз. Бір рет емес, бірнеше рет айттым. Осы жерден алып кетіңіздер. Всем оставаться на своих местах, работать антикоррупционную службу. Ломынов Азат Мухтарович выйдет. Меня зовут Бекмурат Кузаев. Вы в следственном управлении. Вам необходимо с нами проследовать для проведения следственных действий в рамках возбужденного уголовного дела. Имеет соответствующее постановление. Ребят. Әріптестер, дұрыс түсініңіздер сіздер. Басқа менің уже амалым болмады. Білесіздер ғой, 5 ай бойы сіздерді сұрап келе жатырмын. Әріптестер, адал істейік, адал қызмет етейік. Мен сіздерге жау емеспін. Мен қолымнан келгенін аямаймын сіздерден.